Әкесі Сағынбай деген кеткен. А? Чернебайдың әкесі Сағынбай деген 6 жылғы ағамыз. Иә. Әкемнің ағасының баласы. Одан кейін Қалтай деген кетті. Ол Пен соғысында жоқ болып кетті. Соғыс болды ма жоқ. Сонда Заңбардың пленге түскендерді өлтіріп жібереді деп өлтіріп жүрмін. Одан кейін өзімен бірге туған Қуанышбай деген ағам сол алдында бір кетті. Сол неге Қазалыда 2 жыл ойнап жатып, сол соғысқа кетіп, одан кейін қазақтарды бір қайтарған. Қазақтар көп пленге түсе береді деп. Сосын қайтып келді үйге. Үйге қайтып келгеннен кейін, бір айдан кейін 42 жылы июнь айында жаңа жерде мынау Жамбыл өрендерім деген өлең жазып, сол бойынша қайтадан қазақтарды соғысқа алды. Сосын біз ағамызбен екеуміз кеттік. Бірақ Көйбіштің бер жағында Миновой Двер деген жерге барғанда ағамды бір бөліп жерді тағы, мені басқаға бөліп жерді. Сосын ол ағамды көргенім жоқ. Одан кейін жаңа жерде Сталинград қоршауға алды. Біздің Совет одағы. Бұл кім деген? Сол Сталинградты қоршауға алып, қоршауда жаңағы шығармай 300 адамменен жаңа жүзі отырып, соны ақыры сонда сол қоршауға алғанда қоршаудан жаңағы ағам, Қуанышбай ағам өліп, сол жерде жаңағы бір селода жаңағы 1100 адам братский могилада деп қағаз келді ғой. Одан көргенім жоқ жаңағы. 41 жылы бардыңыз ба? 41-де? Ба? Иә. Қай айда? Бізді 40 жылы Көйбіштің бер жағында Тот деген жер бар түгін. Сол жерде 2 жыл ойнауға алды ғой, сонда жаттығуға. 2 жыл жерде жаттығып атқанда, ал 41 жылы жаңағы июнь айында соғыс басталып кетті жаңағы жере. Июньнің жаңағы сол ең алдымен Киевке жаңа бомба тастап, сонда жаңағы Киевте орыстардың өлеңі бар түгі. Киев бомбили, нам объявили ровно 4 часа деп. Сосын барып ол бізді 2 жыл тоқтатқаннан кейін соғысқа алды ғой жаңа. Соғысқа жаңа жерде. Соғыстан. Сосын қашан келдіңіз? Қашан келдіңіз? Қандай едің? Иә. Балам ғой. Бойым да. Мен бойым 1,60. 1,60. Одан қайдам онда? Барған кісілердің бәрі аты Жолбаев. Жасын ғой жасын. О, жаңағы 4 адамның, 4 адамның ағаларыңызды айтам. Бәрінің фамилиясы Жолбаев па? Кімнің? Май қосаңыз, ағаларыңды айтам. Жаңағы Қуанышбай ағамы Жолбаев қой, біз Жолбаевпыз бәрімізде. Екеу-ақ қой? Екеу-ақ біз жоқ қой адам. Басқа тағы екеуді айттыңыз ғой. Басқа бала жоқты, екеуіміз-ақ. Жолбаев. Қайратта жаңағы кім? Ақылбек Жолбаев. Әй, керек жоқ олардың. Қайратта Жолбаев еді. Кішкентай балаларының бәрін жаңағы немересіне дейін менің атым аударып жерді. Не қып? Атам атында болсын деп жаңа кім? Досымжан менің атында, Досқа менің атында,
Sosan ava kışkanday. Ja bir balas var. Muhammed Karim degen. Ol da mening atımda. Al. Ana kışkanday nemeresin. Dost serigin. Oy. Kim özüne audargan şar jana. Ol gerek жоқ ей, Қайрат. бұлардың не қайтып қуып кетті, мына соғыс айтты. 45-ші жылы келдіңіз ба? 45-те? Жоқ. 44'te жаңа жерде марттың 15'inde geldim. Ne қып? Invalid болып 3 rет жарадар болдым. Қай жерден? Bir yerimde mına yaklı sol жағымда sanımdan, mına жағым basından suyagaman yetti alıp ketті. Odan keyin жаңа жерде Arlovskiy, Kurskiy деген үлкен не атмағанда. Бізді жаңа жерде Ярославта бір ай дем алып, танковый десант деп, сол tankka desat qilib berdi. Tankın üstünde жаңағы отырамыз алты бала. Сол tankı жаңағы өтемайтын жерден түсіп, сол tankka жолашасын деп. Сонан tanковый колонна келатырып жаңа қайыр екенін білмеймін. Bir жерге Ярославтан өтіп соғысқа келді. Bir осындай ауыл, деревня, мынадай жаңағы жерде сасына қарағай бар екен. Сөреге келгенде тоқтағанда немістер біліп, бомба тастап, одан кейін жаңа атып, талқының үстінде қойған жаңа оқтары шашырағаннан кейін жаңа менің тобығыма шашыран дейді жаңа тобығыма. Одан кейін біреу табаныма кіріп, содан мені жаңа жерде үстіме топырақ басып қалып, бәрі не болды. Сосын үйге жерде полевой санитарка бар. Сол полевой санитаркада апарып, сонда бір қазақ жігіт бар екен, жаңа доғдыр. Соғысы, сол балам оқуды бітіріп, екінші көрісте мединститутта оқитын, мені соғыс қалды деп. Сол мені қарап, 3 күн ұстады. 3 күннен артық ұстай алмайды. 3 күнге де тамақ беріп, жаңа бақып. 3 күннен кейін соғысқа қайтадан кіріп, 43 жылы июнь айында, июль айында жаңа Орловский, Курский деген битваны жаңағы немістен азат етеміз деп, сонда соғысып, жаңа жерде сол барып, оқтиып, содан онда айтады, қалың билей өреген, билейдің қасында сені кинодағыдай дереу жаңа жерде жарадар болған адамды жарадар сүйреп әкетпейді. Соғыс 11-де тоқталады түнгі. Азанда соғыс 6-да басталып кетеді. Сонда санитарға жүре алатындарың, басқаларын жаңа жерде бір жерге жиналып жатыңдар. Болмаса тас жолдың бойында дейді. Семен, мынадай семен жоқ. Жүздай тас төсеп жол салған. Соның бойында жаңа жерде жаттым, жаңа жерде. Сосын жаңа сол ана тилға бой парасы алып қайтып баратқан адам жол жарадар болып жатқан жерде мені алып апарып больницаға полевой госпитальға тастады ғой апарып. Анда майы бар ма? Содан жаңа жерде сол онда мынау қолымнан жарадым. Жаңбарына еген жаңымдан. Мына жерде мынау сүйек мынау. Жоқ, мынау
Şunuq atkan. Екі шығық, біреуі жаңағы біз айқасып кеткен. Сосын бізді жаңа госпитальда көріп, жатқан кроватымыздың сыртына жазып қояды. Глубокий тыл деп. Сол жазып қойып мені сыртта Новосибирский деген жердегі Новосибирскке бардық. Новосибирский Тулун деген госпитальда жаңағы август, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, январь, февраль, март, соң 6 ай жаттым, 6 ай. 6 ай жатып, содан да екінші группа инвалид қылып қайтарды ғой. Мынауымды жаңағы бүйтіп өсіп айқасып кеткесін жаңа жерде наркоз берді. Мынау жерде наркоз берді. Екі аяғымды, екі қолымды байлап. Сосын жаңа жерде бұл уақытта қазіргідей укол емес. Ол уақыт білмеймін қандай. Дәкеден дөңгелек мұрынға тағатындай жаңа жерде дөңгелек соны алдыма әкеліп тағы. Бүйтіп шертіп жеріп еді. Бұрға тағат, ортық шағып түтін болды. Нері қоя салдым. Санадым 40-қа дейін жаңа. Сосын білмеймін. Сосын жаңаға жүрегім дүріс кетіп. Аяғы адам жаны аяғынан шығады екен аяғына. Басыма дейін бұлай. Білері келіп жаңа көкірегімде дүрсілдеп тұр. Мен түсімде үйге келген екем. Апам келіп тиіп отыр екен ойдан. Сосын білмеймін. Білмегеннен кейін жаңа қайтаны жазып орныма апарыстырған екен. 2 күнге дейін ештеме ішамадым. Осы ауырып, доғдырға қайта келіп көріп, әйтеуір зорға деп жазып. Содан сосын сонда 6 ай жатып. Қай мемлекетке бардыңыз? Украинада болдыңыз ба? Ne alıyorsun? Ukrayna'da oldunuz mu? Ukrayna'da buldum bu Ukrayna'da. Azatski. Sosun kayakta oldunuz. Arlovska, Kurski, Biço деген Ukrayna'nın kalası şahane. Sosun kay memlekette oldunuz? Tanımayım Kayır eken anıkta жатı beni. Mağan қазір жаңа ғана күндері медаль келеді. Медаль келгенде маған 3 медаль береді бір жылы. Қашан? Тақты ғой анау, мынаның бәрі қаяқтан дейсің мына. Сол біреуі Украина, біреуі Россия, біреуі Белоруссиядан. Міне жаңа медаль тұр ғой үшеу. Олардың өздерінің тілдерінше жазылған. Iya. Sosun sebep odağı var. Sebep odağı var. Әйтеуір осынша жас беріп, осынша тірлік беріп, ұл-қыз беріп, немере шөбере бергенде Алла тағала мыңда бір рахмет. Шүкір қылдым. Алла тағала шүкір қылдым. Немере шөбере беріп. Тағы ұрыс несібе беріп жаңа жерде Алла тағала ұрыс несібе.